olsa gelip bizden sorar. Taba bilsenler nersenin cevap var. Bilekte bir tıjıksa bilimde mıngdı jığa. Sırga tolı bolsa dayın ala. Kene bala kay men daydala. Belgiş bekler, belgiş bekler ya. Belgiş bekler, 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 belgiş bekler. Болды шаршадым. Демалайықшы. Мүмкін басқа бірден ойнармыз. Снай. Қойшы соныма, өз ақ қайтып келер. О, көке? Ой, мен қона алмайым ғой. Ай, құлай салайшы. Сәлем, көке. Қонуды әлі үйрен алмадың ба? Өстіп жүріп үйреніп кетем әліқ. Көресің. Оны қойшы, мынаның не екен білмедің бе? Тағы да түкке тұрғысыз зат. Көрінген нәрсені таси бермеш. Қайдан білейін, бір керегім олар деп. Не істемексің, көке? Тағы да түкке тұрғысыз зат алып келіппін. Асық түкке тұрғысыз дүние емес, оның құны өте жоғары. Асық төрт түлік мал мен аңдарда болатын шымыр сүйек. Қой, ешкі, сиыр, түйе асығы үлкен кішілігіне қарамастан бір пішіндес, мүсіндес келеді. Ал жылқы асығы басқа пішінді болады. Асық пен қанталапай, үш табан, шеңбер сияқты неше түрлі асық ойындары ойналады. Ойында асықтың сыртқы пішіндері үлкен рөл атқарады. Алшы асықтың ерілгенде тегіс табаны жерге тиіп түсуі, ойын кезінде оған бірінші дәрежелі мән беріледі. Тәйке асықтың ерлене шұңқырлау табаны жерге тиіп түсуі, ол екінші дәрежелі мәнге ие.
бүк. Асықтың иірілгенде дөңес жоны үстіне қарап, ет бетінен түсуі. Ол үшінші дәрежелі мәңгейі. Шік. Асықтың иірілгенде шоңқыр құрсақ жағы үстіне қарап, шалқасынан жатық түсуі. Ол төртінші дәрежелі мәңгейі. Біз бұны бұрыннан білеміз ғой. Иә, білеміз ғой, білеміз. Әй, білгішпектер, әй, білгішпектер, әй. Кәмпит жейсіңдер ме? О, менің асығым алшы түсті, мен бастайым.